Өзгеде жаңалықтарға тоқталайық. Петропавлдық Қызылжарысқа футбол клубы тағы да жеңіліс тапты. Бұл жолы олар Ертіс құрамасына есе жіберіп алды. Павлодарлықтар бірінші минуттардан ақ өз алаңында басымдық көрсетіп, бірнеше рет қауіпті сәттер ұйымдастырды. Ойынның 15-ші минутында Павел Шабалин теріскелік команданың қақпасына гол соқты. Мұнымен тоқтамай арыға 11 минут салып, Ертіс құрамасы тағы да есе ашты. Екінші таймда да алаң иелері қарқынды шабуыл жасап, есепті ұлғайтты. Нәтижесінде Қызылжарысқа футбол құрамасы павлодарлық 5-0 есемен ұтылды. Қазір теріскелік команда турнирлік кестенің 11-ші орнында түсіп қалды. Енді жерлестеріміз маусымның 27-сінде өз алаңында Шымкенттің Ордабасы командасымен кездеседі.